Құрметті телекөрермен, біз эфирімізден жалғастырамыз. Студиямызға келіп жайғасқан арнайы мейманымыз бар. Санжар Керімбай, отбасы хрестоматиясы қорының негізін қалаушы. Студиямызға қош келдіңіз. Қош келдік. Қалай жеттіңіз таңға, көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы, жақсы демалдық. Мен кеше келгенбіз Өскеменнің. Сапармен. Қызық, сапармен, қызық жерлерін бәрін ұйымдастырушылар күтіп алып, аралатып, қызықтырып. Енді екі күн қыдыртқанда, Өскеменде қалам деген шешім келіп қалуы мүмкін еді. Енді кешегі Қазақстан арнасында жүрген журналист Санжар Керімбай мен бүгінгі Санжар Керімбайдың арасында қандай айырмашылық бар? Өте үлкен айырмашылық бар. Атап айтқанда. Атап айтқанда, ол кезде біз Қазақстан телеарнасын жасап жүрген кезде біз нақты бір ғылым қумайсың. Ол жерде күнделікті өзіңіз білесіз журналистикадағы бір программадан бір программаға ауысып отыратындығын ол жерде нақты бір ғылымның иесі болмайсыз. Нақты бір іспен айналыспайсыз, әртүрлі концепциялар шығады, соны сіз дамытып, жаңалап отыра бересіз. Ал қазіргі Санжар Керімбай деген, енді ол революцияның кезінде қазақтардың күшпен зорлықпен тартылып алынған рухани құндылықтардың бәрін кері қарай қайтарумен ағартушылықпен айналысатын, және отбасы хрестоматиясында үнемі бұрынғы сол жойылған жәдігерлердің бәрін қайтадан қазіргі қазақ тіліне, модерн қазақ тіліне адаптация жасап, қайтадан шығарумен айналысатын Санжар деп айтса да болады. Сондықтан қазір мүлдем екеуі бір-біріне онша қабыспайды. Енді ұлттық арнада Алтын Сақа бағдарламасын жүргізгеніңіз есімізде қалыпты. Енді бүгінгі таңда бір сол бағытқа қайтадан қайтып бару ойыңызда жоқ па? Жоқ, ойымда жоқ. Маған ол сала қызық емес. Кезінде де мен ол жерге енді басқа бір лайындай, басқа жігіттердің шақыруымен, команданың ықпалымен барған. Бұл менің жүрек қалауым емес, қазір жүрегімнің қалауы. Яғни журналистика саласында қанша жыл қызмет еттіңіз? 5 жыл. Бүгін енді сапар деп жатырмыз ғой, Бесен және Болмыс кітабының тұсаукесері өтетіндігі мәлім, оған өзіңіз де қатысасыз, осыған тоқталып кетсеңіз, қандай кітап, қандай тұсаукесер? Бұл енді Бесен Құранбек деген бауырымыз бұдан бір жарым жыл бұрын уақыты толып дүниеден қайтқаннан кейін, оның енді таңғажайып өмірі жайында мен енді өзім онымен шарпысқан, ұшырасқан, кездескен, істес болған кездерімді бір еске түсіріп, қайтыс болғаннан кейін, бір екі күннен кейін ба, үш күннен кейін ба, Facebook әлеуметтік желісіне естелік жазған бір 22-25 беттік. Бұл қатты бір толқын туғызып жіберді дағыны, оқырмандар мынаған не басы жоқ, не аяғы жоқ, мына Бейсеннің өміріне обал болады, мынандай өнегелі өмір, ғибрат, кейінгі жастарға бір шырақ, сен мынаны толықтырып жаз деп. Содан кейін мен мақұл дедім да, сосын отбасы мүшелерімен хабарластым, олар бірден келісті. Себебі енді тезірек ізге түсіп, деректердің бәрін жинамасақ, біріншіден ол деректер шашылады, төгіледі, ұмытылады, ең жаманы оған андай жалған ақпараттар араласып кетеді. Сондықтан біз уақытты оздырмайық деп тағыны, Бейсен қайтқаннан кейін бірден деректер жинауға кірістік. Бірақ енді бұның ерекшелігі, енді несімен ерекшеленеді деген кезде, бұны жай ғана әшейін бір сентименталды дейді ғой, сезімге беріліп, боздағымай, арысымай, бауырмай деп құрып, өлеңдетіп, жырлатып, тақпақтатып, оны жоқтай берген формасында емес. Бұның өнегелі өмірі қалайша, мынандай жағдайға жетті. Ол нағып басқан өмір онда емес. Бейсеннің өмірі осында ерекше әсер етті деген кезде. Енді қалай өлуді меңгерген адам өмір уақи өле алмайды деген осындай бір жақсы атасөзі бар. Енді бұл қалай осы өмір сүру өнері, болмаса өлу өнері, енді искусство умирания деп айтады. Қалай бұны меңгеріп алды деген. Сонда енді бұны адамның өмірін тұтас, туғаннан өлгенге дейінгі адамның болмысын не, қалай ашылады, қалай күйрейді, қалай фрустрацияға ұшырайды, бірікпей қалады зерттейтін экзистенциялық философия деген арнайы пән бар. Біз сол пәнді арнайы оқыдық университетте. Сондықтан бұл Бейсеннің өмірін осы анализдерге салдық. Яғни туғаннан бастап, бұл қалай қалыптасты, адамның қалыптасу кезеңдері бар. Nature, nurture деп айтады. Nature деген жаңағы тегі табиғатынан келген өзінің қабілеттері. Нөрші деген әкешесінің, атасының, әжесінің тәрбиесі. Адам осы екеуінен қалыптана ма, жоқ оған тағы да бір элементтер қосыла ма деген. Соның бәрін жаңдай қалыптарға құйып-құйып-құйып, бұның кітаптың ең соңы бұның жаңағы өліммен жекпе-жек шығатын жермен аяқталады. Және енді тағы да енді қасында параллельді түрде тағы бір тұлға жүреді. Бұл Бейсеннің өзінің 95-ге келіп, Бейсеннен кейін бір жылдан кейін қайтыс болатын әжесінің өмірі бар. Екеуі арасында сондай сабақтасып өрбіп отырады. Енді соған байланысты бұл енді қазіргі жастар көбіне бұны бір өзіне бір идеал ретінде тұтып, жақсы оқып жатыр қазір. Осындай әңгіме. Жалпы бұл кітаптың бір жазылуына қанша уақыт кетті? Енді жазылуына қанша уақыт кеткенде деректерді ол жыл бойы жинай береді. Жаңағы тамыр таныстар менің басымнан мынандай оқиға өтті, мынандай оқиға өтті дегенде олар тастай береді. Ал отырып команда үш жігіт жабылып жазған кезде 25 күннің ішінде жазып шығады. Енді бірақ кейін корректорлар бар, редакторлар бар, енді солар бір
тағы бір жарым айдай уақыт алды тағыны. 42 айдың басында басталған жұмыс қараша айында бітіп шығып болды. Енді Санжар Мырза отбасы хрестоматиясы сериясы арқылы ұлттың бір дәстүрі мен ғұрпын, жаңағы діні мен ділін насихаттап жүргендігіңіз бәрімізге мәлім. Бұл сөзімде жаңағы әлдиден эпосқа дейін салт-дәстүр сөйлейді, логотерапия сынды кітаптар дәлел. Бұл істі қолға алуға не түрткі болды? Түрткі болатын оның өте оңай нәрсе бар. Қазақта бұрыннан бар сөз. Ағайынның қадірін жалалы болғанда білесің, ата-ананың қадірін балалы болғанда білесің. Мен мысалы жеті баланың әкесімін. Жеті балаңыз болып, жетеу жеті шақырып тартатын болса, сонымен кез келген әке, кез келген шеше өзі ойланады. Мына егер мен бала шағамның жетеу жеті шақырып ырдылдырды болатын болса, бұл әулеттің өсіп өнуі, бұл отбасын құрудың қандай мәні бар деген, егер ол айрандай үйіп отыра алмайтын болса. Сондықтан енді балаңа өсіп келе жатқаннан кейін енді оның экзистенциялық сұрақтар деп айтады негізі бұны. Яғни мен не үшін тудым, не үшін өлем, адам өлгесін жоқ болып кете ма деген сұрақтан басталады өзі балдар. Сосын неге тыйым, ырым тыйымдарды сұрап кетеді бар кейіннен. Нағы үйді сықырма деп айтасыңдар, нағы оң қолмен тамақ істеп айтасыңдар, нағы табалдақ баспа деп айтады, өйтсе не болады деп сұрай береді. Енді бұл сұрақтардың бәріне негізінде жауап бермейтін болса, бір уақыт өте келе бұл сұрақтардың жауабы берілмегеннен кейін бұл ырым тыйымдардың бәрі нигилизмге айналады тағына. Керексіз нехил деген сөз жоқ деген сөз ғой өзі. Бұның түкке пайдасы жоқ дейді де оны тастайды. Ондай болатын болса, онда адамдар дәстүрден кесіледі тағына. Уақыт өте келе бұл экзистенциялық вакуум дейді. Қуыс кеудеге айналады да, оның аяқ жағы экзистенциялық фрустрация дейді. Фрустрация деген адамның болмысының бөлшек-бөлшек болып шашылып, өмірінің соңында ол әйел бала шағасы былай тұрсын, өзінің қарақан басын алып жүре алмай қалады. Осы қазақта жақсы сөз бар. Тыйымсыз елдің баласы диуана болады дейді. Тыйымды үйретейін десең, оның мәнін сұрайды. Енді бұның сұрақтарының бәрі негізі классикалық тұрғыда революцияға дейін қазақтар өзінің мың жылдық жүріп өткен тарихында жауап беріп, мына ғасырлар сүзгісінен өткен бұның бәрі қалай жауап беру керек бала сондай сұрақ қойған кезде. Енді кейіннен енді революция болды, сосын совет кезеңінде енді оның бәрі бұзылды дағыны. Тек қана Ленин ата бізді адам қылды деген ұранмен 70 жыл жүрді. Содан кейін енді ескі Қазақстанның тарихын өзіңіз білесіз. Соңғы қаңтар оқиғасына дейін жалпы Қазақстан 30 жыл бойына тек қана бір адамға табынып, бір адамның сөзін тыңдап, соған жаңағы ескерткіш орнатумен өмір өтті мысалға. Бұл да бір күйреу кезең болды біз үшін. Енді тек жаңа Қазақстанның кезінде ғана біздің тынысымыз кеңіп, бұл құндылықтарды кедергісіз насихаттауға бір мүмкіндік алдық. Осы енді біздің қазіргі мемлекеттің телеарнасында осы мәселелерді ашық талқылап отырғанымыздың өзі қаңтар оқиғасының бір берген бір мүмкіндігі бізге. Сондықтан осы сондай соңғы 100 жылда үні өшіп қалған сол құндылықтардың бәрін, рухани құндылықтардың бәрін қайтадан қалпына келтірдік. Мысалға мен сізге бір ғана нәрсе айтайын. Мына бізде логотерапия деп айттыңыз ғой. Сол жерде мынандай нәрсе бар, адам екі дүниенің азаматы деген. Яғни тіршілігі бұл дүниеде дөңгелей берсін дейді мына ісі. Бірақ оның арманы ғайыпта тұрсын дейді. Яғни құсты қанаты ұшырады, жігітті талабы ұшырады дейді. Мына арманы жоқ, жігіттің дәрмені жоқ дейді. Мынау адамның арманы, мақсаты, мұраты өте биік болсын деген кезде тіпті оны объективті әлемнің ішіне кіргізбейтін, ол ғайыпта тылсымда тұрсын дейді. Оған Лев Толстойдың айтатын әңгімесі бар, бір қызық. Өзіне Саша деген бар, немересіне Саша өскенде кім боласың десе, сіз сияқты ұлы жазушы болуды армандаймын, есенен түк шықпайды дейді. Неге десе, мен 8 жасында құдай болуды армандағам, құдай бола алмадым, бірақ жазушы болдым дейді басындай. Сол сияқты мынау екі дүниенің азаматы деген бар. Соны енді трансценденция деп үйретеді. Адамның бүкіл мына дене мүшелерінің бәрінің ғайыппен байланысатын. Сол сұрақ жауап деген бар да. Классикалық тәрбиеде кішкентай баланы тұрғызып қояды да үйретеді. Басыңда не бар, тәждәулет, көзіңде не бар, Нұрмұхаммед, құлағыңда не бар, Азан Мұхаммед, бетіңде не бар, Ибай деп, мұрыңда не бар, ырзық жәннат, кеудеңде не бар, жан аманат, тілегіңде не бар, дидар талап, жүрегіңде не бар, мейірім махаббат, қолыңда не бар, хайыр сахабат, аяғымда жол шариғат, мақсатымда дұрыс ақиқат деп. Енді сол сонда енді классикалық осындай тәрбие үлгісі болған. Енді сіз модерн Қазақстанда сіз қазір бұны сіз миллион жерден жаңағы Санкт-Петербургтан, болмаса Тбилисиден, я болмаса Литвадан, болмаса Америкадан, болмаса Европадан ең мықты педагогтардың жаңағы франшизасын сатып алып келіп, мен мына алаңды мынандай тәрбиелейтін, мен бір нәрсе ойлап таптым дегеніңіз, осылардың қасында ол түк те болмайды бәрібір. Себебі ол адамның трансцендентті армандарын, трансцендентті қырын, яғни ғайыптық тәңірлік қырын қозғап шайқамайды, бұл адамды оятпайды. Сондықтан біз осы құндылықтардың бәрін шашылып төгіліп жатқан заттарды қайтадан жинап, қазақтарға мынау қазақ халқын енді мынау 100 жылдық қараңғы тұншықтырып отырған мына не дейміз, мына жарықсыз сәулесіз өмірден босанып шығу үшін осы құндылықтардың бәрін насихаттап, осы кітаптардың бәрін шығарып жатырмыз. Енді қордың жұмысына тоқталып өтсеңіз. Енді қордың жұмысы енді ол командадан құралған. Бұл енді басында енді Абзал Құспан деген Оралдағы атақты адвокат бар. Сол жігіттің енді өзінің тікелей демеушілігімен, қолдауымен бұл жазылып кеткен.
Ен биринчи авторлор Али Непс деген китепти 2013 жылдын шилдесинде чыгарган кезде бул 7 ай жазылды. Сол кезде он мисалга онун бүкүл чыгынын сол адвокат өз калтасынан көтөргөн. Энди өзү кор жок кой энди айландырган шаг адам. Алар энди үчөө бирикти да салттаса сөйлөйдүн 2014 жылы жазды, 2015 жылы CR Sharp жазды, 2016 жылы логотерапия жазды. 2017-те бул китептер көбөйүп кеткенден кийин энди аны бир жүйө менен сатуу керек кой энди. Сол кезде бунун кордун мүчөлөрү көбөйт да, бизге жанаса жигиттер кошулуп муну кайм ресми түрдө мамлекетке өкмөткө тиркеп, муну кор ретинде тиркеп, сосын анын мүчөлөрү көбөйдү да, аны кадимги өзүнүн кабинети бар, офиси бар, бухгалтериясы бар, телефонго жооп беретин уратын адамы бар. Сосын жүйөлүү түрдө сатууну жолго койгондон кийин, азыр бул баарлык дүкөндөрдө, интернет дүкөндөрүндө энди Каспи менен аны менен мына менен ала берет. Энди азыркы таңда Түркияда окуп жүрсүз, жалпы ал мамлекетти таңдап алууңузга эмне себеп болду? Энди биз түрк тилдес халык болгондон кийин бе, алды башка бак? Жок, ондай эмес, анын негизги себеби арзан окутту, сого байланыштуу. Дал ошо окуудан мен эгер мен экстенсия философияны Европага окуйтун болсом, шашым жетпейт. Биринчиден ал мага жакын болду, экинчиден аларда бул окуудун баасы өтө төмөн болду, үчүнчүден ал жердеги профессорлор мына дәл бұл енді рухани мәселе болып отыр бұл жерде. Сондықтан олар мына түркі тілдес болғаннан кейін олар өздерінің жаңағы мына рухани тарихын Қожа Ахмет Яссауиден тарқатады. Оны өздері айтып отырады. Жалпы бізге осы мына рухани ілімнің бәрі кезінде сол Түркістан тарапынан келген дәруіштер таратты да, соның арқасында біз осындай үлкен мәдениетті елге айналдық деп. Сондықтан ортақ тіл табысып отырасың. Ал дәл енді сен Еуропаға барсаң мықты білімді профессор табуы мүмкін, бірақ олар сенің жаңағы ішіңді қозғамайды. Энди бүгүнкү казак коомунда тең ай дейтин кездер бола ма? Энди тең ай деген кезеңдер ол болмоо мүмкүн эмес, ол болот, бирок болгон күндүн өзүндө мен ал тең айларды көрмөймүн, көрсөм да айтпаймын. Себеби логотерапияда биздин окуйтун кылымда кутмай эффекти деген болот. Яны сен коомдогу үчүн тең айлар жыйнап, сону отурган жеринде андай бар, мындай бар деп сөйлөйм. Негатив нерселердин баарын жыйнай беретин болсоң, ал менен психикама әсер етет да. Мен айналада объективдүү шындыктарды көрмөйтүн сокурга айналам. Сондуктан өзүмдү өзүм сокур кылмаш үчүн аны айтпайм. Алда тагы кандай китеп чыгаруу жоспарда бар? Өтө көп жоспар бар, бирок мен бирде бирөө жайында айтпайм, себеби купия жоспарларын туралы жария орундалгандан кийин миндеттүү түрдө студияга орундалмаса купия. Дұрыс, Санжар мырза, студиямызга келгениңизге рахмет. Бизде убакыт шектелүү, өкүнүчкө карай. Курметтүү телекөрмөй, бүгүн бизде студияда конокто болгон Санжар Керимбай отбасы хрестоматиясы корунун негизин калаушы. Ал келеси бир кезекте кереметти Айдарга сунайык, одан кийин такырып төңөрөгүндө әңгімемизди өрбітетін боламыз. Қазақ күресі қазақтың ұлттық күресі. Қазақ күресі қазақтардың ең көне спорт түрлерінің бірі. Қазіргі Қазақстанда бұл жекпе-жек өнер үлкен сұранысқа ие. Ал қазақ күресі бойынша жарыстар, мерекелер мен салтанаттарда жүргізіледі. 1938 жылдан бері республикалық жарыстар бағдарламасына кіреді. 2016 жылы ЮНЕСКО толеранттық, ізгі ниет және ынтымақтастыққа принциптеріне негізделген қауымдарда арасындағы қатынастарды нығайтуға әсерін атап өте отырып, қазақша күресті адамзаттың материалдық емес, мәдени мұрасының репрезентативтік тізіміне енгізді. Күрестің ұлттық түрі қазақ күресінің даму тарихы қазақ халқының тамыры тереңнен тартылатын тарихымен тұтасып жатыр. Түрлі бас қосулар мен мереке тойлар спорттың осы түрінің сайсынсыз өткен емес. Күші басым түсіп, женіске жеткен балуандар халықтың төбесіне тұтар құрметті адамына айналған. Қазақтың ұлы батыры Қажымұқан есімі қазақ халқының тарихына ғана еніп қойған жоқ. Сонымен бірге спортшылардың әлемдік элитасының қатарына кірді. Қазақша күрес бойынша бірінші ірі жарыс 1938 жылы ауыл шаруашылығы аймақтары арасындағы спартакиада аясында өткен. Сол сәттен бастап жарыс дәстүрлі түрде республика қалаларында тұрақты өткізіліп келеді. Ірі халықаралық турнирлер 1952 және 1975 жылдары Азия аймағы спортшыларының қатысуымен өткізілді. Ұлттық күрестің дамуы Қазақстан егемендік алғаннан кейін жаңа серпін алды. 1991 жылдан бастап республикалық чемпионаттар мен біріншіліктер жыл сайын өткізілетін болды. 2004 жылы қазақтардың Берлиндегі бүкіл әлемдік құрылтайында конференция болып, сонда қазақша күрес бойынша халықаралық федерация ұйымдастырылды. Федерацияның президенті Түкеев Серік Адамұлы.
2005 жылы Ресейде Алтай өлкесінде қазақша күресі бойынша бірінші Азия чемпионаты өтті. 2005 жылы қарашада Нұр-Сұлтанда Қазақстан Республикасының бірінші президентінің жүлдесіне қазақша күресі бойынша ірі халықаралық турнир болған болатын. Оған әлемнің 25 елінен 100-ден аса спортшы қатысты. Олардың қатарында Германия, Түркия, Голландия, Франция және басқалары да бар. Биылғы жылдың шілдесінде Моңғолияда қазақша күресі бойынша 2 Азия чемпионаты өтті. 2011 жылда тамызда қазақша күрестен Қазақстан біріншілігі болған болатын. Бұл ойын адамның денесін ширатып, бұлшық еттерді қатайтады. Төзімділікке, батылдыққа, ептілікке керек кезінде тез ойланып, әдіс таба білуге машықтандырады. Қазақша күрес күш жетілдіретін спорт, сонымен қатар ол қорғанудың ұлттық өнері. Қазақша күресте адам өзін еркін ұстап, өз бойындағы күшін, әдісін түгел пайдалана алады. Мұнда шалу, жата тастау, арқалай тастау, қол байлап күресу, салмақпен басу, тіресу, ашадан алу, аяқтың басымен іліп тастау, жамбасқа алып, ере лақтыру, белінен қысып, тірсектен шалу сияқты әдістердің бәрінде қолдануға болады. Балуандар кілем үстінде арналы жазық жерде тегістегі қар үстінде белдесіп күресе береді. Ойынның ережесі бойынша қимыл үстінде адамға зақым келтіре күш жұмсауға, дөрекілік жасауға болмайды. Күрес бір жақтың таласы жығылуымен және жауырыны жерге тигізілуімен аяқталады. Күрестің балуандар жаңадан енгізілген ереже бойынша жасына қарай 3 топқа, салмағына қарай 8 категорияға бөлінеді. Күрес мерзімі ересектер үшін 10 минут, жасөспірімдер үшін 5 минут, кейде жығылған адамды басып жатып жауырынын жерге тигізу шарт емес. Бұл күрестің басты шарты күшін әдісін асырып таласы шығу. Кейде жыққан адам жығылған адамның басынан аттап күш алу деген байырғы жеңіс белгісі жасалады. Қазақша күрес аудандық, облыстық, республикалық спартакиадалардың программаларына кіргізілген. Спорттық командалары бар, ресми түрде жұрт таныған өнер.